Музарт тобының мүшелері отбасылық құндылықтарды алдыңғы орынға қояды. Солар қолдары қалт ете кетсе, жанұяларына көңіл бөлетіндерін айтты. Сәкен Майғазиев қайын жұртына ақша жіберіп тұрса, Кенжебек Жанабілов балаларын түрлі үйірмелерге баулиды екен. Ал Мейрамбек Бесбаев гастрольдік сапарларда жүргенде отбасымен скайп арқылы жиі сөйлесетінін айтты. Қазақ эстрадасында ерекше орын алып, өз таланттарымен халықты баурап алған Музарт тобын бүгінгі күнде еңкейген қарттан бастап, еңбектеген балаға дейін жақсы біледі. 2001 жылы құрылған топ былтыр 15 жылдық концертін берген болатын. Өнермен өрге жүзген Музарт әншілері өздерінің тәлім-тәрбиесімен қазақ жұртшылығына кеңінен таңылған Музарт тобы бүгінде ел аузында. Өнер иелері адам жасы ұлғайған сайын отбасылық құндылықтарды сақтауға тырысатынын айтып қалды. Аптаның жоқ дегенде бір екі күнде уақыт тауып, қызымды өзім алып келуге тырысамын. Өйткені ол кісімен келе жатқан кезде міндетті түрде дүкенге кіресің. Ол заңдылық. Әкесімен балабақшадан қайтқан күні ол міндетті түрде дүкенге кіретінін біледі, сезеді. Сондай күндерді бала деген өзін сондай толыққанды бақытты сезіну үшін мейлінше көп көңіл бөлу керек. Сөйлесу керек. Ұлыңмен болсын, қызыңмен болсын көңіл бөлу керек. Көбіне өнер жолында жүріп отбасылық мерекелерден қалып қоятын Музарт әншілері бала тәрбиесіне қаншалықты көңіл бөледі. Танымал топ әншілері әңгіменің басын үш жұртына байланысты бұрды. Сөз арасында Сәкен Майғазиев қайын жұртының кейін киттеп жүретінін де айтып қалды. Ал енді жасыратын жоқ, шама келгенше қаржылай көмекті мен жұбайыма да айтып тұрамын. Осындай рұқсат па, бәленбай теңге керек болып жатыр екен, мен салайын деп едім, енді пошта арқылы салайық. Осы мен ұрсам, не болды саған соншалықты? 100 мың теңге беріп, неғып 200 мың теңге бермейсің? Әйел азаматшылар енді бәрібір айт-айтпа, отбасына деген қайын жұртына жүрегі сыздамай тұратын адам жоқ. Өйткені өзім әпкелерім арқылы да білемін, келіндеріміз, жеңгелеріміз арқылы да білемін. Қыз бала деген мейірбан халық қой жалпы. Кенжебек Жанаділов балаларының тәрбиесіне қатысты өзінің ойымен бөлісті. Өте көп көңіл білетінім өзімнің отбасым. Әке көрген оқ жанар, шеше көрген тон пішер дейді ғой. Артымыздан еріп жатқан ұрпақтарымыз бізден алған тәлім тәрбиесін болашақ жастарымызға, я болмаса болашақ ұрпақтарымызға үлгілі етсе екен деген үмітпен біз әрдайым отбасына мен өте көңіл, қатты көңіл бөліп отырамын. Ал Мейрамбек Бесбаев болса күнделікті отбасына уақыт арнамаса да жаңа технологиялардың көмегіне жүгініп олардың амандық саулығын біліп отыратынын жеткізді. Бәлен деп енді уақытпен айта алмаймын, бірақ кейде гастрольдік сапарлармен ары бері көп жүреміз дегенмен хабарласып тұрамыз деген сияқты. Қазір заман жақсы болды ғой, телефоны бар, оның үстіне қарап та сөйлесе беруге болатын деген сияқты. Әрине Алматыда жүрген кезде шама келсе үйден шықпауға тырысамыз, бала шағаны көріп бірге қыдыруға тырысамыз. Ата аңызға айналған Музарт тобының беделді мүшелері отбасылық өмірлеріне қатысты осындай мәлімет берді. Ал алдағы бағдарламада өнер иелерінің шырқаған су жаңа әні туралы айтатын боламыз. Айгүл Ысқақ, Тимур Бошаев, Хитлайнер.